Алматының бау-бақша септестеріндегі көшелерден көлік тұрмақ жаяу адамның жүруі қиын. Тұрғындарда бұл мәселені айта-айта шаршаған. Өйткені бұл жолға бюджеттен бір тиын бөлінбейді. Оның себебі не? Тілшімізден білейік. Марат Оспанов атындағы көшенің асфальты осы жерден бітеді. Ары қарай денсаулық тау бағбандық серіктестігіне барар 7-ші көше жатыр. Бұл көше 10 жылдан бері жөндеу көрмеген. 40 жыл бұрын төселген асфальт төсеніші әбден тозып мүжіліп біткен. Жергілікті тұрғын Еврик Қасымовтың айтуынша, көршілердің көшені жөндегісі жоқ. Мына жерде негізінен дәулетті адамдар тұрады, барлығы жол талғамайтын көлік мінеді. Бірақ ұңқыр-шұңқыр көшемен күнделікті жүргендіктен темірде қашанғы шыдасын, бұзылып сынады. Соны жөндеуге кеткен ақшасын жолды жасауға жұмсаса, бар мәселе шешіледі еді ғой. Алматыда ең элитный районда мындай көше болады деп кім ойламайды? Көріп тұрсыздар өздеріңіз. Жаздың күні осылай болады, қыстың күні вообще мир опасный. Жалпы денсаулық тау бағбандық серіктестігіне қарайтын 80 жер учаскесінің арасында ұзындық қысқалы 10 шақты көше жатыр. Қай көшемен жүрсеңіз де ойдым-ойдым шұңқырға тап боласыз. Бағбандық серіктестік қала аумағында орналасқанымен әкімдіктің коммуналдық меншігіне жатпайды. Сондықтан бұл жерде су жүйесін тартып көшелерді жөндеуге бюджеттен бір тиын қаржы бөлінбейді. Ал бау-бақша жолдары мемлекет есебінен жөнделу үшін тұрғындар аудан әкімдіктеріне ұжымдық хат жолдауы керек. Қала деңгейінде бұндай жұмыстар қазір айналысып отыр, жүргізіп отыр. Бірақ сіз айтқан жаңағы канализация мәселесі бар, су мәселесі бар, жүргізу көшелерге барлық жерге бірдей теңдей жүргізе алмайды. Себебі бағбандық серіктестің ішіндегі учаскелер, көшелері біреуінде 2 метр, біреуінде 4 метр, барлық жерде бірдей мүмкіндік бере алмайды. Қаланы абаттандыру ережесіне сәйкес бау-бақша серіктестігі аумағындағы көшелер сол жерде тұратын тұрғындар есебінен жөнделуі тиіс. Ал бұл ереже 2007 жылы қалалық мәслихаттың 6-шы отырысында бекітілді. Содан бері 15 жыл өтті. Бау-бақшаларда тұрғындар саны артып, ықшамаудандарға айналды. Жалпы қала аумағында 109 бағбандық серіктестік бар. Алмас Садуақас, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы.